Қайырлы таң, ардақты ағайын, біз енді спорт тақырыбын ары қарай студиямыздағы спортшылармен жалғастырсақ деген ниеттеміз. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Таныстырып өтейін. Республикалық спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат колледжінің директоры Ернар Таласбек. Грек-рим күресінен әлем чемпионатының қола жүлдегері қаһарман Қисмет. Еркін күрестен Қазақстан чемпионы Қуаныш Дүйсенқұл. Және еркін күрестен жас өспірімдер құрамасының аға жаттықтырушысы Еркебұлан Кешубай. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Таңшолпан бағдарламасына тағы да қош келдіңіздер. Енді бүгін жақсы, жағымды жаңалықпен келіп отырсыздар ғой. Біздің қаһарман бауырымыз жаңа ғана енді бірер сағат бұрын ұшақтан түсті, Румыниядан ұшып келді. Қола жүлдеңіз құтты болсын. Әлем чемпионатындағы грек-рим күресінен құттықтаймыз өздеріңізді. Рахмет. Енді қазір таңғы алтыда ұшақпен ұшып келді. Қисметов қаһарман деген спортшымыз. Біздің құдай қаласа 20-шы жылға Токио өтетін олимпиада ойындары болады ғой, соған үміттеміз. Осы баламыз қатысады, осы спортшымыз қатысады, жүлделі орынға алады деп. Қазір енді кеше бұл жігітке оралсақ, Қисметов қаһарман ол ел чемпионы болған жігіт. Ересектер арасында 23 жасқа дейінгі ел чемпионатының чемпионы. Кеше өткен Румынияда өтті ғой, айтып отыр ғой, Бухарест астанасында өткен әлем чемпионатының қола жүлдегер. Оның алдыңғы жылы тағы да әлем чемпионатының күміс жүлдегері болған, Азия чемпионы болған жігіт. Енді қасындағы жігіт Қуаныш Дүйсенқұл деген еркін күрестен біздің жаңағы шаңырақ шаң ауданындағы жаңағы республикалық дарынды балалар арналған мектеп интернаттың түлектері ғой. Қазір колледжде оқытқан жігіттер, дарынды шәкірттер осы студияға бұны асығып келіп отыр, бұны самолеттан ұшып түсе сап осы жаққа келіп жаңағы сондай жағдайымыз бар бүгінде. Бәрекелді, бәрекелді. Бұл енді бүкіл қазақ елінің қуанышы. Қаһарман, өзіңіздің атыңызға затыңыз сай екен, жеңіс құтты болсын дейміз. Жалпы енді бұл жарыс қалай өтті, қанша белдесу өткіздіңіз? Жарыс жақсы деңгейде өтті. Бұл жарыс екінші рет ұйымдастырып отыр әлем чемпионаты. 4 белдесу өткіздім. Бірінші белдесуім жеребеге байланысты бос болдым. Екінші айналымда Беларусь балуанын ұттым. Үшінші айналымда болгар балуанын ұттым. Және жартылай финалда грузин балуанына жол бердім. Сосын қола медаль үшін ресей балуанын ұттым. Ресей балуанын ұттыңыз, иә? Қанша келі салмақ дәрежесінде өзіңіз өнер көрсетесіз? 78 келі салмақ дәрежесінде. Қарсыластарыңыздың дайындықтары қалай болды? Қайсы елдің дайындығы мықты? Бәрі де жақсы болды. Болгар балуан кеше ересектер арасында өткен әлем чемпионатының қола жүлдегері. Грузин балуаны да әлем чемпионы, ресей балуаны тоже Европа әлем біріншілігіне кірісіп жүрген балуан. Жақсы, енді Қуаныш бауырымызды және Еркебұлан мырзанды әңгімеге сөзге тарта отырсақ, енді біздің Ернар мырза шәкірттері жайында айтып өтті. Енді Еркебұлан, сіз Қуанышпен тікелей жұмыс істейсі, бапкерсіз жасөспірімдердің еркін күрестен шәкіртіңіздің жеткен жетістіктері жайында да айта отырсаңыз. Қуаныш оқушымыз бізге осыдан 6 жыл бұрын кеп шаңыраққа кеп интернатқа кеп түсті, содан бізде жаттығады. Биыл жастар арасында Қазақстан республикасының чемпионы болды және әлем біріншілігінде 5-ші орын алды. Бұның алдында Бакуде өткен жарыстарды ұтты және Бувайсар Сайтиевтің жүлдесіне арналған халықаралық жарыс бар. Соны ұтты, Иранда турнирді ұтты, сондай жетістіктері бар. Азия чемпионатында жүлдегер атанды ғой деймін, менің білуімше. Азия чемпионатында жүлдегер атанды. Енді болашақтан 2020-2024-тегі олимпиадаға соған жоспарымыз, соған дайындалу. Жақсы, тамаша. Енді Қуаныш, жалпы алда келе жатқан қандай тағы да халықаралық жарыстарға дайындалып жатырсыз? Жалпы бабындасыз ба? Иә. Біз бұйырса осы 2019 жылы әлем чемпионаты еркін күрестен грек-римнен осы Қазақстанда өтеді, Астана қаласында. Бұйырса соған дұрыстап дайындалып, сол еркін күресте әлем чемпионы жоқта, сол әлем чемпионы болып тарихта қалуға мақсат. Негізгі мақсат сол дейсіз бе? Жақсы, енді осы мектеп интернаттың бүгінгі тыныс тіршілігі туралы да айта отырсаңыз, сіздер 13 спорт түрі бойынша оқушыларды дайындайсыздар, яғни спортшыларды дайындайсыздар. Бізде ең бастысы
әр мемлекет, біздің өзіміздің іштегі мемлекеттегі мынау әр біздің өзіміздің регион түкпір-түкпірден жаңағы әр облыстан келеді бізге емтихан болады. Күзде емтихан болады. Соған біз емтиханға жаңағы емтихан арқылы іріктеу жасаймыз. Сол іріктеуден мына кезінде осы жігіттер келген 7-ші сыныптан қабылдаймыз. Ауылдың қарадомалақ балалары ғой. Ауылдың қарадомалақ балалары 7-ші сыныптан қабылдаймыз. Емтиханды іріктеуден өткен балаларды алып қаламыз. Ендеше онда балаларға қандай талап қойылады? Қазір бізде ауылда қаншама жастар тамашалап отыр. Осылай мектеп интернатының оқушысы боламын. Сіздерге енді дайындалып келу керек қой. Негізгі мақсаты бұл жерде ертеңгі айтып отырмын, резерв дайындау ғой, жаңағы олимпиада ойындарына деген ертеңгі күні әлем чемпионаттарына, олимпиада ойындарына, Азия чемпионаттарына осы біздің түлектер жаңағы біздің резерв дайындап, осы олар ертең сонда жетістікке жетсе, ол біздің нәтижеміз болады. А енді 7-ші сыныптан жаңа айтып отырмын ғой, экзамен арқылы іріктеу жасаймыз. Соның 7-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін оқиды бізде. 11-ші сыныптан кейін 3 жыл колледж бар тағы, студент болады. Қазір мына жігіттер біздің колледждің студенттері. Ол жерде бізде жатақханамыз бар өзіміздің. Күніне 5 мезгіл тамақ береді. Өздерінің бәрі тегін, тек қана дайындау дейсіз ғой. Тегін, тек қана дайындық, ештеңе ойламайды. Енді ол ауылды, басқа ауыл жағдайлары да олар оны қарастырмаған, өйткені ондай мүмкіндік жоқ. Сол үшін осы мекеме құрылған кезінде. Жақсы. Енді талаптарды айта кетсеңіз, мысалы, ол белгілі спорт түрінен хабардар болу керек пе деген сияқты, физикалық тұрғыдан мықты болу керек пе? Бұл жерде айтып отырмын ғой, жаңағы іріктеу болады ғой. Сол жердегі мысалы талабы қазақстандық ел чемпионатына негізгі үштікке кірген балаларды аламыз әр спорттың түрінен. Егер үштікке кірмесе, халықаралық турнирлар болады, жарыстар болады, сол жақта іріктейді. Сол жерде мына жаттықтырушы отыр ғой, олар қарайды, соны ұсыныс береді. Осындай жаңағы спортшы бар, осындай фамилиясы пәленше, осындай салмақта деген сияқты, осындай кешегі осындай облыстан шықты деп, соны біз жаңағы солармен жұмыс жасаймыз. Оларды іріктеуге қатыстыруға тырысамыз, соны іріктеуден өтеді, кейін оларды қабылдаймыз. Жақсы, енді Қуанышпен қаһарманнан сұрағым келіп отыр. Жалпы кейінгі жылдары біздің елімізде осы еркін күрес болсын, грек-рим күресі болсын, бізде әлем чемпионы жаңа жоқ дедіңіз, иә? Сондай ақ олимпиаданың да шыңына көтеріліп жатқан спортшыларымыз бізде өкінішке қарай жоқ. Осы олқылықтың орнын толтыруымыз керек. Осы бағытта жұмыс істеуіміз керек, иә? Алдағы уақытта енді өздеріңіздің мүмкіндіктеріңізді қалай бағалайсыздар? Осы олимпиада ойындарына қатысты, әлем чемпионаттарына қатысты мүмкіндігіміз қаншалықты біздің алтын алуға? Еркебұлан мырза. Еркебұлан, сіз де ойыңызды айтып отырсаңыз болады. Иә, жаттықтырушы ретінде. Қазір жастар өсіп келе жатыр ғой. Болашақта 2024-те ол уақытқа дейін әлем чемпионы шығады деп ойлаймын. Қазіргі кезде биыл өткен әлем чемпионатында грек-римнен 2 қола медаль алды. Ол үлкен жетістік. Сол балалар жас балуандар, келесі әлем біріншіліктерінде сол балалар алтын алады деп ойлаймын. Және еркін күрестен бір күміс медаль алды. Келесі жылдары бұйырса алтын болады деп үміттеніп отыр. Енді мына жастар қазір жақсы өсіп келе жатыр. Арттан болашақта 24-ке дейін мен болады деген үміттемін. Иә, шәкірттеріңіз үміттеріңізді ақтасын деген тілегімізді білдіреміз. Таңғы уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Еңбектеріңіз табысты, жемісті болсын. Құрметті көрермен қауым, ары қарай біздің эфирімізде ел және шетел жаңалықтары, одан кейін Таңшолпан ары қарай жалғасады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.